үстінде үш жолақты басасыз. Оның ішінде настройки, аккаунт, переключение на профессиональный аккаунт. Автор немесе бизнесті таңдайсыз, өзіңізге қарай көресіз. Мен бизнес таңдаймын. Мына жақта привяжите свою страницу Facebook. Парақша болса, бұл аккаунт емес, парақша жеке. Бұл аккаунттың ішінде парақша жасауға болады. Мынаның ішінде, или осының ішінен не парақша ашып жіберуге де болады. Мына жақта біз не связан с Facebook деймін, бірақ сіз парақша байлайсыз өзіңіздің. Бұл бизнес аккаунтты қорғау үшін өте керек. Так, категория. Выбрать категорию. Сізді өзіңіздің категорияңызды таңдайсыз өзіңіз. Мына жерге басқанда олар шығады барлығы. Мен услуги для бизнеса деп қалдырамын. Және почта мен телефон нөмірі, адрес компании. Перейти профиль. Мына жерде сізге сообщение шығады үстінен, статистикаңыз шығады дегендей. Мына жерде шықты, архив, статистика. Қазір оған кірмеден бұрын біз бір посттың ішіне кіріп, посмотреть статистику дейміз. Қазір ол недоступны, яғни көрсетілмейді, бірақ бір екі күннен кейін шыға бастайды. Осылай үстіне қарай тартқанда барлық статистикаңыз шығады. Подписки, охват, показы барлық көрсетіледі. Бұл өте керек сізге болады. Әр постыңызды анализ жасау үшін. Және жалпы статистикамызды қарайық. Мына жақта промоакция деген бұл жарнама, таргетинг жасалған жарнамаларыңыз, действие, әрекеттеріңіз. Мына жерде де охват, показы көрсетіледі. Бұл жалпы статистика. Және қанша адам кірді, клики по сайту, қанша сайтқа қаншадан басты. Мұнда сайт дегенде WhatsApp ссылкасы тұр. Яғни WhatsApp ссылка арқылы мен нөміріме жазу мүмкіндігі. Бірақ кейде сіздің сайтыңыз болса, сайт қоясыз. Сол сайтқа қанша адам кіргенін қарап отыруға болады. Аудитория. Қандай уақытта, қай күндері сізге көп адам жазады. Мысалы, мұнда воскресенье, понедельник. Жексенбіден дүйсенбіге қарай күндері көп жазылады. Осы парақша жазылған оқырмандар көбінесе Павлодар, Алматы және мемлекеттері Қазақстан, Ресей мемлекеттерінен. Жастары ең көбі 25-34 жасында. Бірақ көбінесе солар, сол жастағы адамдар, және 18-24, 35 пен 44. Және аз, 64 пен 13-17 жастағы. Еркектер және әйелдер саны жазылған оқырмандарыңыз, және күндер сайын, күндер бойынша статистика. Бұл сағат, қай күндері көп кіреді. Күндерін бірінші көрейік. Сәрсенбі, жексенбі, дүйсенбі, яғни қатты боялған күндері көбірек кіреді. Және сағаттары ең көп 6 мен 9-да кіреді. Сәрсенбі күні сағат 12-де, 9-да аздау кіреді. Бейсенбі 6 мен 9-да. Қарасаңыз барлығы әртүрлі. Соған қарай сіз посттарыңызды шығарып отырасыз. Қандай уақытта көп өтеді екен қарайсыз да, сол уақытта жіберіп отырасыз. Бұл ең жақсы уақыттар демек. Сіздің оқырмандарыңыз үшін. Мысалы, воскресенье мен жексенбі қараңыз, 3 пен 9-да отырады. Ал дүйсенбі адамдар жұмыста болғасын, сағат 6-да, 9-да аз кіреді өте. 12-де кейде кейбірлері кіреді. 6-да жіберсе жақсы постыңызды. Осылай сіз осы арқылы аккаунтыңызды анализ жасайсыз. Бұл өте керек болады сізге. Және сіз мұнда парақша жалғап қоюыңыз керек.